Қайырлы кеш. Жетісу арнасының тікелей эфирінде жаңалықтар студияда Марлен Айдарханұлы, сурд аудармада Айгүл Жұмашқызы. Қымбатты көрермен, бүгін көретіндеріңіз. Жігердің алғашқы жеңімпаздары анықталды. Бүгін Бейсен Құранбек атындағы сыйлықтың қорытындысы шығып, жүлдегерлер марапатталды. Мен Бейсен Құранбектің шәкірті деген атты алып жүру өте үлкен жауапкершілік. 28-ші маусым Бұқаралық ақпарат құралдары қызметкерлер күні. Төл мереке қарсаңында қала әкімі жетісулық журналистерді құттықтады. Өңірде жыл басынан бері 368 есірткі қылмыс тіркелген. Зиянды әдеттің алдын алу мақсатында Талдықорғанда акция ұйымдастырылды. Бейсен Құранбек атындағы жігер сыйлығының егерлері анықталды. Бүгін 4 номинация бойынша іріктелген жүлдегерлер марапатталды. Естеріңізге сала кетейік, журналистика тарланы өмірден өткен соң Ақпарат және қоғамдық даму министрлігі Бейсен Құранбек атындағы жігер сыйлығын тағайындаған. Өтінімдер қабылдау 26 мамыр мен 15 маусым аралығында болды. Сонымен қатар ақпарат саласы қызметкерлері күніне орай министр Аида Балаева бірқатар журналистке ақпарат саласының үздігі төсбелгісін табыстады. Жігердің алғашқы жүлдегерлері болудың жүгі де, жауапкершілігі де ауыр. Себебі күні кеше қимай қоштасқан ұстаздың атындағы сыйлықталу қайғыны қайта есіңе түсіреді, бір жағы мерейіңді өсіреді. Мен студент болып диплом алып тәжірибеге келген кезде ең алғаш Айтуғанға келіп, Бейсен аға өз сенім артып жұмыс қалып қалған. Сол сенімін ақтаса менің арманым жоқ. Бейсен аға бізге үздік өмір сүрудің үлгісін көрсетіп кетті. Қалай жақсы адам болудың, жақсы маман болудың, білікті басшы болудың, рухани сырлас, дос, әке, жар болудың үздік үлгісін көрсеткен адам. Мен Бейсен Құранбектің шәкірті деген атты алып жүру өте үлкен жауапкершілік. Бейсен Абайұлы журналистикаға келген күннен бастап әлеуметтік мәселенің басында жүрд. Халықты хабардар етіп қана қойған жоқ. Мәселеге белшеше кірісіп, қарапайым жұртқа жақын болды. Жігердің алғашқы егерлерінің бірі Мерей Мұратханқызының да материалы алданып, үйсіз қалған 200 үлескердің мәселесін көтерген. Өкінішке қарай ол үйдің іргесі де қаланбаған, ал сол уәде берген мердігерлер уәдесін орындамады. Біз сол бойынша суретші саған едік. Енді ала берсе, ол кісіден алған уәдеміз бойынша осы жаздың соңында толықтай 1 миллиардқа жуық қаржымды өтеймін, төлеймін деп бізге енді серт етті. Көк жәшік арқылы елдің баласын айналған Бейсен Құранбек атындағы жігер сыйлығын Егемен Қазақстан газетінің тілшісі Азамат Қасым мен Павлодар Ньюс кезет газетінің фото тілшісі Ольга Бугаева да алды. Бұл кәсібінде алдына қара салмаған ағаның батасы іспеттес. Сыйлықтың жігер аталуының да себебі осы. Бейсен жанның өмірі ерік жігер және жігерлендіру деген сөздерге тікелей байланысты. Ерік жігер мықты болды. Соны өз қалыптастырды, шыңдады жас кезінен. Өлілгенше, соңғы демі, ақтық демі шыққанша, көңілін сұрап барғандардың бәрін жігерлендіріп отырды. Министрліктің қолдауымен бұл сыйлық енді жылда журналистерге табысталып тұратын болады. Бейсен Құранбек мықты маман, ұлағатты ұстаз, беделді басшы болды. Журналистикада адамдығын да, адалдығын да жоғалтпаған арда азаматтың кәсібилігі мен өнегесі болашақ тілшілердің темірқазығына айналса игі. Әзиза Ғазезқызы, Ринат Өтеев, Нұрсұлтан. 28-ші маусым. Бұқаралық ақпарат құралдары қызметкерлер күні. Мереке қарсаңында тілшілер қауымының бір тобы марапатталды. Елдің елеулі өңірдің өзекті ақпаратын елге жеткізіп жүрген журналист, таспагер, блогерлер қала әкімінің қолынан алғыс хат алды. Ғалымжан Әбдірайымов 4-ші билік өкілдерін жеке-жеке құттықтап, сый-сияпаттар табыстады. Әріптесім Кәмшат Мұхамеджан да мәртебелі меймандар қатарында болып шараны көріп қайтты. Олар ақпарат майданының сарбаздары. Уақытпен санаспайды, медеке мейрам болсын, күнмен таласпайды. Тілшілік тіршіліктері тынымсыз. Халықтың көзі құлағы хәм тілі болған олардың жұмысы әсіресе пандемия кезінде қызды. Оператор журналист қай қайсы болсын қауіптен қаймықпады. Бетпе-бет келді. Міндетін мінсіз атқарды. Еңбектері ерлікке пара-пар деді қала әкімі. Сіздер оқиғалардың қалың легіндегі ақиқатты дөп басып, дүйім жұртқа шынайы жеткізетін дәнекерсіздер.
сіздердің еңбектеріңіз жауапкершілігі мол, әрі мәртебелі. Өйткені сіздердің қолдарыңызда қуатты қару қаламдарыңыз бар. Біз журналистердің еңбегін әрдайым жоғары бағалаймыз, әрі құрметтейміз. Кәсіби мереке қарсаңында жаңалықтар қызметінің 8 тілшісі марапат төрінен көрінді. Елеман Райымбек, Елдана Сәрсенбай, Ануар Амангелдинов, Мәдина Берікқызы, Әмина Құдайбергендер қала әкімі қолынан алғыс хат алды. Камерасын арқалап, әр сәтті таспалап жүрген қырағы таспагерлер Абзал Нүсіп, Нұржан Мұқановтардың да еңбегі бағаланды. Телетіршілікте түсірілімге дейінгі жұмысты ұтымды ұйымдастыра білген Елмира Қасенқызына да айрықша құрмет көрсетілді. Газет сайт тілшілері де марапат алаңына кезек-пе-кезек келді. Облыстың ақпарын республикаға жеткізіп жүрген Хабар 24 ұлттық арна тілшілері де сол тізімде. Жалпы 30-дан аса бақ өкілі марапатталып, ақшалай сыйлықты қолтықтап қайтты. Кәмшат Мұхамеджан, Абзал Нүсіп, Жетісу арнасы, Талдықорған. Елдегі соңғы эпидемиологиялық жағдай бойынша COVID-19 жұқтырған тағы 465 адам тіркелді. Бұл көрсеткіш өткен тәулікте анықталды. Өсім 2,4%. Өңірлер бойынша Нұрсұлтан қаласы, Қарағанды, Атырау облыстар көш бастап тұр. Жалпы бүгінгі күнге коронавирусқа шалдыққандар саны 20 мыңға жуық. Бұл дерттен 12 мыңнан аса науқас сауығып шықса, 147 адам көз жұмды. Облыстағы ауруханаларда орын жоқ. Мұндай ақпарат әлеуметтік желіде желдей есіп жүр. Желі қолданушылары арнайы орындардың жетіспеушілігіне наразы. Бірақ дәрігерлер бұл мәліметті жоққа шығарып отыр. Тек науқастың барлығы емханаларда емделе бермеуі мүмкін. Алматы облысында күн санап COVID-19 инфекциясын жұқтырғандар саны артып келеді. Бүгінде аты жаман дерт 630-дан астам жетісулықтан анықталып отыр. Олардың 136-сы бала. Пандемия жағдайында әлеуметтік желіде ауруханалардың лық толуы жайлы көптеген жазбалар кездесуде. Шынымен бе? Осы аурулардың өршуіне байланысты қазіргі таңда инфекциялық төсек қорларда көбейтілді. Қарасай ауданында, Еңбекші Қазақ ауданында, мысалы Талдықорған қаласында инфекциялық төсек қорларын оқшаулаған болсақ, қазіргі таңда барлық аудандарда, барлық қалаларда төсек орындарын, инфекциялық төсек орындар дайындалды. 1334 төсек орын дайындалған болса, қазіргі таңда төсек қорының сейім жатқан загруженность, төсектің загруженности 75% құрап отыр. Яғни біз ол күнделікті жаңағы неге қараймыз, эпидситуацияға қарап, соған байланысты төсек қорын көбейтіп жатырмыз. Тұрғындар жедел жәрдемнің жұмысына да шағым айтуда. Үздіксіз түсетін қоңырауларға уақытылы жетуге фельдшерлер физикалық тұрғыда үлгермейді. Өйткені облыстық жедел жәрдем пункттері қазірде күніне 3000, ал айына 75 мың шақыруды қабылдап жатыр. Өткен жылмен салыстырғанда көрсеткіш 2 есеге көбейген. 30 бізіп қайын шығамыз, 25-30 бізіп аралығында шығамыз. Күнделікті оның басым бөлігі 70% жаңа температура, дене қызуы. Ол қорғаныш бәрімізде жұмыста жеткілікті. Ачки, өздеріңіз көріп тұрғандай маска, бетперде, аха костюм, қолда перчатка. Каждый вызовқа. Өңірде барлығы 24 жедел жәрдем станциясы жұмыс істейді. Онда жалпы 160 медицина бригадасы қызмет атқарып жатыр. Аға фельдшердің айтуынша тұрғындар ыстығы көтерілсе болды, үрейге бой алдырып, бірден жедел жәрдемді шақырады екен. Медицина қызметкерлері тұрғындар алдымен учаскелік дәрігерге жүгіну керектігін алға тартады. Ары қарай қажетті медициналық көмекпен ем-домын солар тағайындайды. Идет большой ажиотаж из-за вот этого. Адамдар температурасы көтерілсе, бірден коронавирус жұқтырып алдық деп қорқады. Бұл көп жағдайда олай емес. Алдымен ыстықты аспирин ішіп, өзің түсіруің керек. Басқа да температураны түсіретін дәрілерде ішуге болады. Кейін ғана дәрігерге қаралу қажет. Әрине, егер дәрігер көмектеспесе, содан кейін ғана жедел жәрдемге жүгінсе болады. Дәрігерлер науқасқа қажетті көмекті көрсетіп, коронавирусқа тексереді. Көп жағдайда бұл пневмония болып шығады. Дерт жұқтырғандар саны артып келе жатса да, өңір дәрігерлері әрбір науқасқа қажетті көмекті көрсетуге дайын. Әмина Құдайберген, Дамир Анитов, Ғабит Қабдырахман, Жетісу арнасы.
Шартарап тұшол өтейік. Бүгінде әлемде 9 миллион 800 мыңнан аса адам коронавирус жұқтырды. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметіне сүйенсек, індеттен 492 мың адам көз жұмған. Дәрігерлер 5 миллион 400 мың науқасты айықтырып, қатарға қосыпты. Әлем жаңалықтары келесі топтамада. Африка елдерінің бірі Эбола індетін еңсерді. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының өкілдері Конго Демократиялық Республикасының солтүстік шығыс өңірінде Эбола індеті аяқталғанын жариялады. Бұл адамзат тарихындағы ең қауіпті аурудың бірі. Эбола безгегі осыдан 2 жыл бұрын Африкада өршіген. Осы аралықта оны 3470 адам жұқтырып, 2287-сі қайтыс болған. Францияда ұзаққа созылған карантиннен кейін Эйфель мұнарасы қайта ашылды. Алайда мұнда келу үшін алдын ала жазылу керек. Келушілер саны шектеулі. Бір мезгілде 25 адам ғана мұнараға көтеріле алады. Әр қайсысы бетперде тағып, әлеуметтік қашықтықты сақтауы тиіс. Қауіпсіздік ережелеріне сай, лифтілер қосылмағандықтан бақылау алаңына жаяу көтеріледі. Жалпы Париж қаласының символы саналатын Эйфель мұнарасы 104 күн жабық болған. Мұнара директоры Патрик Бранконың айтуынша, карантин кесірінен бұл мекеме 27 миллион евро шығынға шырапты. Дегенмен ол біртіндеп жұмыс барысы қалпына келетіне сенеді. Алғаш рет жасанды интеллектке ие робот фильмде басты рөлді сомдайды. Ерика атты құлтемір ғылыми фантастикалық фильмге түседі. Бұл актер ретінде робот ойнаған алғашқы фильм. Түсірілім басталмай тұрып роботтың қимыл қозғалысы мен мінез құлқы толыққанды тексерістен өткен. Бүгінде түсірілім басталып кетті. Картина бюджеті 70 миллион доллар. Айта кетейік, бұл жасанды интеллектке ие роботты 2 жыл бұрын Осака мен Киотаның ғалымдары жасап шығарған. Топтаманы ғаламтор ақпараттармен дайындаған Меруерт Қыдырбайқызы, Жетісу арнасы. Адалдық бағыт мәңгілік жол. Қапшағай қаласында осындай атаумен онлайн форматта семинар өтті. Жиынды Жетісу адалдық алаңы жобасы аясында білім және жаңа инновациялық технологиялар орталығы ұйымдастырды. Семинарға 50 адам қатысты. Олар мемлекеттік мекемелердің басшылары мен қалалық білім беру орталығының бас мамандары. Семинардың негізгі мақсаты Қазақстан Республикасының 2015-2020 жылдарға арналған сыбайлас жемқорлыққа қарсы бағдарламаны жүзеге асыру аясында мемлекеттік қызметшілердің моральдық этикалық деңгейін арттыру. Сыбайлас жемқорлықтың алдын алу және мемлекеттік қызметтің жағымды имиджін дамыту. Осы жобаның аясында біз 10 баннер шығардық. Барлық қалалар мен мекемелердің ілдік және мыңға жуық әртүрлі әдістемелік құралдар басып шығардық. Енді осы жылдың аяғына дейін тағы да біз мекеме басшыларымен және жаңа мектептерде оқушылардың арасында, мұғалімдердің арасында көптеген әлі іс-шараларымызды жүзеге асырамыз. Облыста жыл басынан бері 368 есірткі қылмыс тіркелді. Бұл өткен жылғы жарты жылдық көрсеткіштен артық. Сондықтан полиция қызметкерлері облыстық ішкі саясат басқармасына қарасты талдау және болжау орталығымен бірлесіп арнайы акция ұйымдастырды. Қала орталығында өткен шараның атауы «Есірткіге жол жоқ». Мақсаты – жастар арасындағы нашақорлыққа әуестікті тоқтату. Есірткіге тәуелділіктің жақсы еместігін түсіндіру. Шарада тұрғындарға сауалнама жүргізіп, арнайы жадынама таратты. Сұраққа жауап берген азаматтарға ұйымдастырушылар бетперделер сыйға тартты. Олардың айтуынша, қазіргі пандемия уақытында тұрғындарға маска аса қажет. Бүгінгі Алматы облысында жалпы есірткі қылмысында 4 тоннаға жуық марихуана заты тәркеленіп отыр. Сонымен қатар гашиш есірткі заты 13 килограмм, 2 килограммға жуық синтетикалық есірткі заттары тәркеленіп отыр. Акцияның негізгі мақсаты есірткі қылмысының алдын алу, жолын кесу, болдырмау. Есірткі қылмысына жол берілсе, қоғамға кері әсер ететіні өздеріңізге белгілі. Сондықтан біз әсіресе жастардың осындай жаман әдеттен аулақ болуына және жақсы жолға түсулеріне біз дұрыс бағыт беруіміз керек. Өйткені жастар еліміздің дамуына, өркендеуіне себебін тигізетін біздің болашағымыз. Бата тимей, қате тиді. Облыста бүтіл көлесіне байқамай пышақ салған азамат ұсталды.
оқыс жағдай 21 маусымда болған. Қарасай ауданы Абай ауылында тұратын 44 жастағы тұрғын үйіне жөндеу жұмыстарын жүргізіп жатқан. Түскі үзілісте ішімдік ішіп отырған жәбірленуші мен жұмысшылардың арасында жанжал туындапты. Артынша 22 жастағы азамат ас үй пышағын жәбірленушінің көзіне сұққан. Ол бірден далаға шығып, үй иесінің көлігіне мініп ізін суытқан. Пышақтан соққы алған азамат ауруханаға жетпей көз жұмды. Полицейлер күдіктіні қолға түсіру үшін Алматы-Бішкек автожолына бет алған қылмыскерді тоқтатпақ болған. Бірақ ол тәртіп сақшыларын елең етпейді, тоқтамайды. Тек жөндеу жұмыстары жүргізіліп жатқан тас жолдың 36 шақырымда ғана көлігі аударылған соң барып ұсталды. Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 99-шы бабы 1-ші бөлігі, яғни басқа адамды қасақана өлтіру дерегі және 200-ші бап 1-ші бөлігі автокөлікті немесе басқа көлік құралдарын заңсыз иелену дерегі бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде. Күдікті бұрында бұзақылық жасаған үшін қылмыстық жауапкершілікке тартылған, қазір ол қамауда отыр. Текелде баскетболдан әйелдер құрамасы арасында оқу жаттығу өтті. Бұл карантиннен кейінгі спортшылардың алғашқы спорттық кездесуі. Мақсаты ойыншыларды физикалық тұрғыдан шынықтыру. Әзірге барлық чемпионаттар тоқтатылған. Дегенмен олар спорттық жарыстарға дайындығын осылайша жалғастырмақ. Кез келген кәсіби спортшының өмірі таңғы шынығудан басталады. Міне баскетболшы қыздар жаттығуын таулы аймақта өткізіп жатыр. Олар 2 шақырым қашықтықты жүгіріп өтеді. Бұл олардың шыдамдылығының қалыптасып, жылдамдығының артуына көмектеседі. Мұндай командалық оқу жаттығу спортшылардың тек физикалық дайындығын шыңдаумен шектелмейді. Бір топтағы қыздарды жігерлендіріп, жеңіске деген ұмтылыстарын ұлғайтады. 3-4 Баскетболшы қыздардың бүгінгі жаттығы үш кезеңнен тұрады. Жүгіру, дриблинг және бассейндегі арнайы жаттығулар. Суда шынығу спортшылар үшін ең тиімді әдіс. Себебі бұл шығет пен тыныс алу мүшелерін дамытуға ықпал етеді. Біз спортшының физикалық қасиеттерін дамытуға арналған әртүрлі жаттығулар жасаймыз. Солардың ішінде біз күнделікті күніне 2 уақыт, яғни тауға жүгіреміз. Таудың үстіне жүгіріп болғаннан кейін сол жақта түрлі-түрлі жаттығулар істейміз. Сонымен қатар ауыр-ауыр доптармен, яғни ол физикалық қасиеттерді дамытатын жаттығуларға көмектеседі. Келесі айларда көбінесе техникалық қасиеттерді дамытуға арналған оқу жаттығу жиынында боламыз деп үміттенеміз. Өткен маусым жетісулық қыздар үшін сәтті өтті. Жастар арасында Қазақстан чемпионатында 1-ші орын алды. Ұлттық лига сапында Б тобында өнер көрсетіп, тағы да үздіктер қатарынан көрінді. Енді Алматы облысының командасы А тобына ауысады. Сәйкесінше қарсыластар да кіл мықтылар болады. Ондағы командалардың басым бөлігі қазақстандықтар, яғни Астана, Павлодар сындылар. Олар ұлттық команда мүшелері. Сондықтан бізге талмай дайындалуға жет. Қазір осында жаттығып жатырмыз. Біз бұл кездесуден кейін Алматыға баруымыз керек еді. Алайда төтенше жағдайға байланысты уақыты тамыз айына шегерілді. Бұл біз үшін жақсы, себебі дайындыққа бір ай уақытымыз бар. Баскетболдан ел чемпионаты 42 айына жоспарланып отыр. Олардың бұл спорттық ойындағы қарсыластары Павлодарлық Ертіс, Көкшетаулық Синегория командалары мен Астана құрамасы болмақ. Меруерт Қыдырбайқызы, Алексей Сой, Абылай Құттықбай, Жетісу арнасы. Қымбатты көрермен, бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осымен тәмәм. Келесі эфирде жолыққанша амандық болсын.